Сондай облыс орталығындағы емханалардың бірінде қан диабетімен ауыратындарға арналған қан диабеті бөлімшесі жұмысын бастады. Мамандар мақсаты түрде аурудың салдарымен күреседі. Via Medis медициналық орталығында қан диабетімен ауыратын 2000-нан аса пациент тіркеуде тұр. Мамандардың айтуынша, мамандандырылған бөлімше қан диабеті асқынуының алдын алады. Біз білетінде қан диабетімен ауыратын адамдардың көбісі аяқтың ампутациясынан асқынулармен шағымданады. Және де бұл ампутацияның алдын алу үшін диабет учаскесінде диабеттік табан кабинеті ашылған болатын. Бұл кабинетте хирург пен медсестра диабеттік табанның жараларын емдеумен айналысады. Осы жаралардың емдеумен айналысуына байланысты қан диабетінің асқынуларын біз төмендете аламыз. Диабеттік бөлімшенің жаңашылдығы глюкоза деңгейін үздіксіз бақылайтын құрылғы бар. Ол әр 5 минут сайын қандағы қан деңгейін өлшеу үшін адам терісінің астына орналастырылады. Науқастың көрсеткіштеріне сүйене отырып дәрігер жеке дара емдеуді ұсынады. Сәуір айының соңында бір саусағым жазылды. Бұрын соңда ауырған емеспін. Сырқатымды білген сәттен бірден осы учаскеге келдім. Телефон арқылы шақырады. Содан соң мен қабылдауға келемін. Астана қаласынан эндокринолог дәрігер келді. Хирург пен медбике қабылдап, шақырып бәрін тазалап отырады. Ең алдымен хирургке алғысымды білдіремін. Эндокринолог дәрігер маған аз жүру керектігін айтты. Тез сауығуым үшін маған түсіндіріп, суреттерді көрсетіп, аз жүруімді сұрады. Стресс, дұрыс тамақтанбау және жиі қозғалыстың болмау қан диабетіне шалдығудың басты факторлары. Жыл сайын мұндай диагнозбен ауыратындар саны артып келеді, дейді дәрігерлер. Естеріңізге сала кетейік, 15 қыркүйекте Қазақстан бойынша емханаларға тегін тіркелу науқаны басталады. Оның аясында тұрғындар медициналық көмек алатын емхананы таңдайды. Лаура Дәулетбек, Эльмира Успанова, Алишер Шакубаев, Көкше ақпарат.